Біз қазір Қазақстанның елшілігінің жанынан өтеміз. Өзім Лондонға келгелі бері көптеген қазақстандық достармен таныстым. Олардың басым бөлігі Назарбаев университетін аяқтаса, мен өзім Нью-Йорк университетті аяқтадым. Және осы жақта соңғы жыл бойы бірге жүріп, әрдайым бірге бір ойларды құрастырып, жұмыстан тыс Лондоннан сыртқа бірге шыққанымыз маған осы жерге әдемілеп бір кіруге және үйренуге өте өзінің үлесін қосты. Жалпы түсінгенім, өзінің елінен келген қандастарым болғанын, қай жерде болмасын адаптацияны жақсартатын сияқты. Менің атым Нұрпейіс, жасым 23-те, Шымкенттің тумасымын. Қазіргі таңда отбасым Астанада тұруда. Мен Астана қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің халықаралық бакалавриат түлегімін, Нишайби. 2017 жылы аяқтадым. Қазақстан бойынша ең бірінші 12 жыл оқыған түлектердің бірімін. Өзім химия, физика, математика саласында пәндер таңдап, сол техникалық салаға университеттерге түстім. Жалпы мен американдық университеттерге, Кореядағы Кайс университетіне, Гонконгтағы Палью секілді университетке, Сингапурдағы Ялен US университетіне түстім. Бірақ өзім Нью-Йорк университеті Абу-Дабиді бакалавриатқа таңдадым. Ал енді қазіргі таңда былтырдан бері, 2021 жылдан бері, ақпаннан бері осы жаққа көшіп, Метада софтвер инженер болып жұмыс істеудемін. Мен 2011 жылы Назарбаев зияткерлік мектебіне түстім. Жалпы дайындалу 6 ай бойы болды. Ол кезде экзамен қазіргіден гөрі басқашалау болды. Сондықтан мен басым бөлік математикаға дайындалдым. Және ол жақтағы логикалық сұрақтарға қалай жауап беруге дайындалдым. 2011 жылы 7-ші сыныпқа түстім. Ол кезде Астана қаласындағы Нишайби химбио болды. Бірақ сол 7-ші сыныпта біздің мұғалімдер біз халықаралық бакалавриат боламыз деген нәрселерді айта бастады. Сіздермен мен 3 еселікпен бөліскім келіп отыр. Біріншіден ол 9-ші сыныпта оқып жүргенде бізді мектеп әр түрлі ништардан жинап Америкаға жіберді. Және мен сол кездегі Вермонт штатындағы Сент Джонсбери мектебінде бүкіл ништардан келген балалармен танысып, ағылшыннан және әр түрлі ғылымдардан сабақ алдым, сноубордты үйрендім. Ол кездегі маған ең қатты ұнағаны, ол американдық мәдениетке бірінші рет кіргенім және ең басты керемет қазақстандық өзімен жастас достарымен танысқан. Тек өзімнің қаламнан ғана емес, бүкіл сол кезде бүкіл Қазақстанның қалаларында ашылды деп ойлаймын. Және сол жақтағы балалармен танысып, олардың бір сабаққа болсын, өмірге болсын көзқарасын ең алғаш рет түсіндім. 10-ші сыныпта менің екінші ең күшті естелігім, ол 10-ші сыныптың соңында мен дебатқа қатысып жүргем. Және біз World Scholars Cup атты сайысты Астана бойынша топ 5 команда болып, және Орталық Азияның топ 5 командасы болып жеңгеніміз үшін бізді мектеп сол кездегі International World Scholars Cupқа, яғни Малайзияға жіберді. Мен және екі өзімнің сыныптас достарымен ұштық, және математикадан мұғаліміміз Әділет Нығметұлымен бірге ұштық. Сол естелік мен үшін де өте күшті, себебі қайтадан мен жаңа бір мәдениетке балғып, әлемнің түкпір-түкпірінен келген ақылды сөзге де, іске де ақылды балалармен алғашқы рет таныстым. Және менің ең соңғы сүйікті мектептегі естелігім ол менің соңғы 2 ай болған 12-ші сыныптағы соңғы 2 айым. Ол кезде мен
өзімнің достарым, 12 сыныптағы достарыма Түлек Week атты бағдарламаны ұйымдастырайық деген ойды тастадым, және барлық 12 сыныптар келер түлектер оны қолдап, біз Түлек Week атты аптаны ұйымдастырдық. Ол кезде апта бойы біз әртүрлі іс-шаралар қозғадық. Ол баскетбол ойнадық, мұғалімдермен футбол ойнадық, бір music night болды, және ең соңғысы ол Түлек night болды. Ол біз оқушылар ұйымдастырған концерт. Оған біз 3 апта бойы дайындалдық. Он тағы бір қызық нәрсе, бір айдан кейін біздің экзаменіміз болады. Бірақ біз оған қарамастан да барлығымыз бірге дайындалып, өзіміздің әнімізді жаздық, және өзіміздің билерімізді құрастырдық. Және сол кездегі маған ең қатты ұнағаны, ол біздің соңғы бір әнді бірге құрастырып айтқанымыз. Мен ол кезде саксофонда ойнайтын. Және біздің бірге түлектер 12 сыныпта бірге бір соңғы концертті мұғалімдерімізге алғыс, мектепке алғысты осылай көрсеткеніміз есімде қалып қалды. Және мектепке қазір барғанда көптеген мұғалімдерге де осы апта және Түлек Night атты концертті ұйымдастырғанымыз есіне түседі. Және мен өзімнің сыныптас достарыма алғысым шексіз. Осыны біз бірге ұйымдастырып, бір отбасы ретінде экзамен болатынына қарамастан бірге ұйымдастырғанымызға өте қуаныштымын. Сондықтан жалпы түсінгенім, ништағы менің ең жылы естеліктерім ол біздің барлығымыз бірге жұмыс істеп, әртүрлі тек академиялық тұрғыда емес, өзіміздің бір басқа жақтан да ашылғанымыз да маған өте ұнады. Себебі осы дағдылар маған қазіргі таңда адамдармен араласуға, бір нәрселерді ұйымдастыруға өте қатты көмектесуде. Әрине, мектептегі алған академиялық білімдерім менің университетке түскеніме де, қазіргі жұмысыма түскеніме де көмектесті. Ол жерде бастапқыда мен химия, физика және математиканы оқысам, кейін бірінші курста компьютерлік қолданба пәнін алып, өзіме компьютер сайенстың өте ұнайтынын түсіндім. Содан бері, екінші курстан бері мен сол IT саласына тереңірек үңіліп, өзім код жаза бастадым, веб-сайттар соға бастадым, және қазіргі таңда Artificial Intelligence немесе Natural Language Processing саласында өте көп зерттеу жұмыстарын жасадым. Солай екінші курстың соңында мен Нью-Йоркта бір профессормен зерттеу жұмыс жасап, сол жерде Google Brain'да тәлімдеме алғам, internship offer алғам. Және содан бері мен Big Tech-тарға өте қызығып жүрдім. Бірақ үшінші курста мен өзімнің стартапымды бастап, өзім басқа бір стартапқа одан әрі финтех саласында жұмыс істеп, full stack software engineer болып, және product management жанынан да жұмыс істедім. Халықаралық бір мәдениетке сүңгігенім, мені сол 10 сыныпта сол Малайзиядан келгеннен бері мен шетелге түскенім, университетке түскенімді қалайтынымды шештім. Себебі түсінгенім ол жақта әртүрлі нәрселерді, әртүрлі адамдардың көзқарастарын тек академиялық тұрғыда емес, бүкіл өмірге де көзқарасын тереңнен түсінеді екенсің. Жалпы Нишайбидің маған өте қатты ұнағаны біздің халықаралық стандарттағы оқыған пәндеріміз. Мен ол кезде айтып өттім, математика, химия, физика, ағылшын тілі, орыс тілі және экономиканы алатын. Және ол жердегі алған білімім университеттегі бірінші курстағы алатын білімге өте сәйкес келеді. Және IB деген бағдарлама бүкіл университеттерге, халықаралық университетке танымал болғандықтан, оны мен университетке беру барысында да қолдандым. Және ол мектептегі алған білімдерім арқылы мен SAT және SAT subjects, ол математика, физика, химия пәндерінен жақсы деңгейде тапсыруға маған мектептегі білім және менің сүйікті химиядан, орыс тілден, математикадан мұғалімдерімнің үлесі өте үлкен болды. Біздің тек осы айтып өткен пәндерден емес, менің мектебімдегі бүкіл мұғалімдердің басым бөлігі оқушыларға өте бір
тыңдап оқушыларды тек қана білім беріп қана қоймай, өздерінің бір бүкіл жан тәнімен бізді үйреткені біздің қазіргі жетіп жатқан нәтижелерімізден білінетін шығар. Жалпы айтқым келгені ол, мен өте бір ағылшынша айтқанда лакимын, себебі мен тек қана күшті білім беретін жаққа емес, күшті әрі сен жайлы ойлайтын мұғалімдердің шәкірті болғаныма өте қуаныштымын. Себебі осы екі комбинация қосылғанда қандай бір қиын экзамендар болсын, бір концерт ұйымдастыру болсын, барлығы жеңіл көрінеді. 2017 жылы Нью-Йорк University Абу-Дабиға түсіп, сол кезде академиялық тұрғыдан болсын, компьютер сайенс болсын, ол да болды, бірақ менің өмірімдегі бір анық сезімді мен әлі есімдей. Сол бірінші курста оқып жүргенде мен түсінгенім, маған мектеп кезінде өте көп мүмкіндіктер менің мұғалімдерім берген және мектептің берген білімі арқылы, отбасымның қолдауы арқылы болды. Және сол іште алғыс сезімді мен бір Қазақстанға қалай қайтара алам деген сұрақ болды. Сол кезде мен Ізбасар атты жобаны басқа қазақстандық достарым, шетелде оқып жүрген, олардың да тура осындай іштей ойлары, сезімдері болып жүрді. Солармен барлығымыз жиналып, Ізбасар атты жобаны бастадық. Ізбасар жобаның басты мақсаты сол кезде студенттерді, яғни жоғары сынып оқушыларды Қазақстандағы шетелдік университеттерге түсуге тегін консультация жасау және күшті менторлармен, яғни университетте оқып жүрген студенттермен, қазақстандықтармен бірге қосу. Және біз бірінші бағдарламаны бастағанда 200-ден шақты оқушы бізге өздерінің анкетасын жіберді және біз содан 20 шақты оқушыны таңдап алдық. Және 20 ментормен бірге байланыстырып, бірге осы оқушыларға жыл бойы университетке түсуге көмегімізді бердік. Және сол уақытта менің университеттегі достарым, менің жақын досым Алекс аты, бірге осы жобаны халықаралық қылмаймыз ба деген бір ойды айтты. Біз сол кезде осы жобаны Малайзияда басында ашып, кейін оны Jagged атына ауыстырып, ағылшынша атқа ауыстырып, осы компьютерлік бағдарлама жаздық. Яғни оқушылармен, жоғары сынып оқушылармен университеттің студенттермен бірге байланыстыратын әп. Және осыны біз интернетке шығардық, акселераторларға қатыстық. Осы арқылы мен тек қалай оқушыларға көмектесуді емес, қалай продукты нөлден бірге көтеруге үйрендім. Кейін сол уақытта мен финтех стартапқа, Дапи атты финтех стартапқа жұмысқа түстім. Өзімнің стартапымнан бөлек, ол жақта мен инженер болып басында жұмысқа кірдім. Бір автоматизацияны соқтым, инфраструктураны соқтым, бірақ тура сол уақытта инженерлік команданы жинап, сол продукты қалай шығаруға үйрендім. 2021 жылы университеттің соңғы семестр, ол кезде Нью-Йоркта болдым. Күз уақыты болатын. Сол кезде мен бүкіл әлемдегі ең үлкен компанияларға өзімнің анкетамды беремін, өзімнің CV резюмемді беремін деп шештім. Және бір қыркүйек айында бастасам, бір қазан айында маған компаниялар жаза бастады. Сол уақытта мен Meta, Google, TikTok және Goldman Sachs атты компанияларға офферлар алдым. Бірақ мен Metaға түсем деп шештім, себебі Metaдағы интервьюларым маған өте қатты ұнады. О жақтағы адамдар, инженерлер өте ақылды болған, мен де қарапайым болған маған өте қатты ұнады. Және сол кезде Нью-Йоркта мен бір инженермен жұмыс істеп, сол жақтағы жұмыс істеп жүрген инженермен кездесіп, оның көз қарасын біліп, маған осы компания өте қатты ұнайтынын шештім. Мен Metaның Лондондағы офисін таңдағанның ең басты себебі ол визаның, жұмысқа арналған визаның жеңілдірек процесс болғанынан. Себебі Америкадағы виза өзінің бір қиындықтары болады. Ал бірақ
Англияның тек визаның жеңіл болғаны емес, Қазақстанға да жақын болғаны мен үшін үлкен бір плюс болды. Маған ең үлкен көмектескен нәрсе әрине барлығы сияқты ол жақта бір есептер шығару керек. Мен есептерді екінші курста шығардым көп Google-ға түсер алдында. Және сол дағды маған өте көмектесті. Бірақ одан бөлек маған интервьюді тек жақсы емес, өте жақсы өтуге көмектескен, айтып өткен жаңағы екі тәжірибем. Себебі мен тек теориялық түрде қалай компьютерлік бағдарламаларды жазуды үйренбей, мен іс жүзінде екі стартапта жұмыс істеу арқылы оптималды түрде қалай шын продукты ғаламторға шығаруға болатынын өзім үйрендім. Қазақстанда мен қазіргі таңда түсінгенім, жастардың арасында өте көп потенциалды адамдар бар, және о жақта кәсіпті дамытуға жұмыс істейтін керемет адамдардың саны өте көп. Сондықтан Қазақстан менің ойымша жалпы қандай жер болмасын, өзінің ісін дамытуға қазіргі таңда жайлап потенциалына жетіп жатқан сияқты. Көптеген ақылды балдар мен қыздар осы жаққа түсіп, үлкен компанияның белесін көтеруде. Тек өзінің ғана жағдайын жақсарта ғана қоймай, компанияны да бүкіл әлемге танымал компанияны бүкіл қазақстандықтар бірге көтеруде. Бұл әшейін сөздер емес, мен өзім оны күнделікті түрде көрудем. Және менің достарым, жақын достарым, барлығымыз осы жайлы бірге сөйлесіп, өзіміздің мектепте және университетте алған білімдеріміздің қазіргі таңда үлкен компанияларда болсын, өзіміздің ісімізді бастағанда болсын, әрдайым көмегін беріп жатқанын күнделікті көрудеміз. Және біздің егемен Қазақстанда туып өскеніміз, егемен Қазақстанның бір жаңа білім тәсілдерін алғандарымыздың нәтижесі қазір біздің ұрпақ деп санаймын. Және осылай біз тек өзіміздің ғана саламызда ғана емес, бүкіл индустрияны өзгертуге де өзіміздің үлесімізді қосамыз деген үміттемін. Мен білмеген ең үлкен керемет жағдай осы Лондонға көшкенім. Мен 1 жыл бұрын көштім. Мен Қазақстаннан ешкімді танымадым. Өзімнің университетімнен жалғыз өзім ғана болдым. Бірақ тура осы уақытта Қазақстаннан менмен жасты көп балдар менің компанияма болсын, басқа компанияларға түсті. Солармен достасып, бір күшті қарым-қатынас құрғаным маған өте үлкен үлесін, осы жаққа адаптацияға тез болуына үлкен үлесін қосты. Және қазіргі таңда 20 шақты достарымыз бар, жақын сөйлесетін. Оның ішінде 4 бала біз өте жақын дос. Bir күні отырмыз жұмыста таңғы ас ішіп. Кейін мен күніге жұмысқа барар алдында немесе таңғы аста подкаст тыңдаймын. Ол ағылшынша көбінесе подкасттар. Лекс Фридманның подкасты болсын, Эндрю Хьюберман, Тим Ферристің подкасттарын тыңдаймын. Және маған ұнайтыны осы подкаст арқылы көп нәрсе үйренетін. Ал жалпы қазақстандық сондай үлкен интеллектуалды контентті шығару идеясы маған келді. Және мен таңғы аста сол достарым отыр екен. Оларға осы идеямды айтқанда олардың барлығы қолдады. Және төртеуміз осы жылдың басында Real Қадам атты жобаны бастадық. Оның басты бір біздің өзіміздің бір кішкентай шумағымыз бар. Қадамым болса Real, бағынар белес Unreal. Яғни біздің миссиямыз ол ағылшынша айтқанда enable people to make real қадам. Яғни адамдарға шынайы қадамды жасауға бір көмекті жасау. Ал біздің қазіргі ең бірінші продуктымыз ол подкаст. Ол подкастта біз тех саласында, білім саласында болсын, әртүрлі саладағы керемет тұлғаларды шақырып, өзіміздің керемет бір ойларымызды бөлісеміз. Және осылай біз барлығымызда іштей бір Қазақстанға алғысымызды айту арман болып тұратын. Және қазақстандық жастарға болсын, өзіміздің таныстарыма болсын, пайдалы бір мәліметті бөлісу болатын. Және қазіргі подкаст арқылы біз осы жобаны, осы мақсатымызды іске асырғымыз келіп отыр.
өздеріңіз бір қызықты контент, күшті адамдардың ойларын білгілеріңіз келіп тұрса, біздің Real Қадам атты YouTube каналымызға, подкаст платформаларымызда болсын, жазуларыңызды сұраймын. Себебі сіздерге бір пайдалы мәлімет болады деген үміттемін. Жалпы Real Қадамның маған өзіме ұнайтын нәрсе, ол әр апта сайын біз үйренеміз, қалай процесті тезірек жасауға болады. Бұл әшейін подкаст жасау емес, біз күнделікті аптасына басында 20 сағат құртсақ жұмыстан тыс, қазір 8 сағатқа дейін түсірдік. Себебі біз программист болғандықтан бір система жасауды үйрендік та. Қалай сценарийді тез жасауға болады, қалай қонақты тез, қалай осы монтажы тезірек жасауға болады. Барлығын осы бір айда көп қателер жасап тез үйрендік. Және біздің ең басты маған ұнайтын жұмыс дегенде стратегиямыз ол фидбэк, яғни бір-бірімізге не ұнайтын, не ұнамайтын ашық түрде айту. Осыны тез тыңдап біз әр апта сайын өсеміз және Real Қадам жасаймыз. Сондықтан осы жоба тек адамдарға пайдалы мәлімет бөлісу емес, өзіміз де әрдайым үйреніп, өзіміздің күштірек версиямыз болуға өзінің үлесін береді. 6 жыл бойы мен қазір шетелде өмір сүріп жатырмын. Соңғы 4,5 жыл бойы университетке болсын, қазір жұмыста шетелде өмір сүріп, іште әрдайым Қазақстан туралы ойлаймын. Өзімді келешекте Қазақстанда көремін. Және өзімнің ең жақсы бір ситуация ол екі елде тұрып, Қазақстанда және шетелде өзімнің бір кәсібімді ашып, өзімнің бизнесімді дамытып, стартап ашып па, сондай нәрсені Қазақстанға үлкен-үлкен технологияларды алып келу арманым. Жалпы Қазақстан дегенде маған ең бірінші өзімнің отбасым келеді. Себебі қандай отан болмасын, отбасыдан басталады. Сондықтан мен шетелде соңғы 6 жыл жүрсем де, әрдайым өзімнің отбасым жайлы ойлап, сағынып жүрем, және олармен күнделікті түрде сөйлесем. Онымен қоса, Қазақстан дегенде маған менің мектебім келеді. Себебі менің мектебім Назарбай зияткерлік мектептер, ол тек бір біздің үкіметтің жасаған жобасы емес, ол біздің бүкіл халықтың бізге берген үміті сияқты ғой. Қаншама қаражат жұмсалды, қаншама халықаралық эксперттер шақырылды, және осыған маған университетке түскеннен бері бір іштей алғыс сезімі әрдайым толып тұрады. Себебі бірінші курста мен көп экзамендар болған, және мен ол экзамендар жақсы тапсырып, екінші курстың бағдарламасынан бірден түстім. Ол жерде мен басқа халықаралық күшті жерлерде оқыған балалармен бірге оқыдым. Оларға мен халықаралық бакалавриатты тегін оқыдым, және ең жоғары деңгейде оқыдым дегенде, олар өте таңғалды. Себебі шетелде басым бөлікте осы мектептер өте қымбат болып келеді, және адамдар өздері төлейді. Ал біздің халқымыз бізге үмітін артып, осы бізге керемет білімді берді. Және ол білім маған тек университетте ғана емес, қазіргі таңда жұмыста да жаңа концепттерді тез үйреніп, оны тез іске асыруға әрдайым көмектесуде. Сондықтан Қазақстанға, жалпы халқыма маған осындай үміт артып, керемет білім бергеніне алғысым шексіз. Себебі қандай күшті шетелдік достармен бірге оқымасам да, бірге қазір жобалар жасамасам да, өзімді бір кішірекпін деп ойламаймын. Барлығымыз бірдей жоғары деңгейде білім алдық, және бірдей бір-біріміздің идеяларымызға бір аргументтер бере аламыз, оны жақсарта аламыз. Сондықтан жалпы өзімнің арманым Қазақстанға осы алғысымды бір жобаларым арқылы, қазіргі таңда Real Қадам болсын, университет кезінде Ізбасар атты жобамен бір көмек беру. Себебі менің осы жаққа жеткеніме өзім жаңа айтып өткендей, Қазақстан өте үлкен үлесін қосты. Біріншіден ол отбасым, екіншіден ол менің мектебім, үшіншіден ол бүкіл Қазақстан халқы. Себебі
біздің мектепке құйған үміті және керемет эксперттердің алып келуі бізге осындай жерде қазіргі таңда әлемді өзгертуге әрдайым үлесін қосуда. Бос уақытымда Лондонда мен үш нәрсені жасаймын қазіргі таңда. Таңертең әрдайым күнімді бастар алдында жүгіремін және спортзалға барам. Ал кешке аптасына бір рет сальсаға билеуге барам. Және достармен қазіргі үшінші жасап жүрген нәрсем ол подкаст. Және біз апта бойы оған дайындалып, әртүрлі идеялар, қонақтарды таңдап, жексенбі күні оны күні бойы жазып, оны келесі қадам жайлы ойластырамыз. Жалпы осындай ассоциацияның құрылғаны өте жақсы нәрсе. Себебі өзіме ұнайтын түлектердің ассоциациясы ол біздің КТЛ. Менің осы жақта жұмыс істейтін қазақстандық достарымның кейбіреулер КТЛ-дан және олардың әрдайым бірге қай жерде болмасын бір-біріне қолдау жасап жүргені маған өте ұнайды. Және біздің де ниш түлектері бірге бір-біріміз әрдайым тату болып, бір-бірімізге қолдау көрсетеді деген үміттемін. Тек ниш деп өзімізді жауып қоймай, бүкіл қазақстандықтарға жалпы көмек беріп, бірге мектептермен бөлісіп, олай жүргенді өзімде ұнатпаймын. Сондықтан арманым жалпы қандай қазақстандық жас болмасын, барлығы бір-біріне қолдау көрсету. Және тек қазақстандықтар ғана емес, бүкіл адамзат бір адамбыз ғой, қай жерден болмасын, барлығымыз бір-бірімізге эмпатиямен қарап, әрдайым қолдау жасайды деген үміттемін. Үлкен рахмет.